Ертеде бір отбасы болыпты. Олар саяхаттауды өте жақсы көрген. Бұл отбасыда 4 адам болатын. Әке Ерлан, ана Айнұр, олардың үлкен ұлы Әлібек және кіші қызы Айгүл. Олардың сенімді автокөлігі болған. Оны күншуағы деп атаған, себебі оның сыртқы қабырғалары ашық түрлі түсті жолақтармен әсемделген. Бұл көлік жай ғана көлік емес еді. Ол олардың барлық қызықты оқиғаларының символына айналған. Бірде көктемде отбасы үлкен саяхатқа шығуға бел буды. Бұл жолы олар әсем тауларды, қалың ормандарды және мөлдір көлдерді көруді жоспарлады. Олар саяхатқа мұқият дайындалып, қажетті заттарын жинап, тамақтарын дайындап, велосипедтер мен үрмелі қайықтарын жүктеді. Әркім өз ісімен айналысқан, бірақ бәрі де алда керемет бір сәттер күтіп тұрғанын сезді. Таң ата күннің шапағы енді көріне бастағанда күншуағы сапарға дайын тұрды. Айнұр жолға дәмді бәліштер мен бауырсақтар дайындады. Әлібек өзімен бірге табиғатты зерттеу үшін сүйікті дүрбісін алды. Ал Айгүл қуыршақтары мен кітаптарын ұмытпай жинады. Ерлан жол карталарын тексеріп, бағытты айқындап алды да көп ұзамай олар жолға шықты. Олардың алғашқы аялдамасы асқақ таулар болды. Олар бұл жерді бұрын тек суреттерден көрген. Жолда олар кішкентай ауылдар мен әсем аңғарлар арқылы өтті. Жасыл шалғындарда жайылған сиырлар мен қойлар көз алдарында өтіп жатты. Айгүл айналасындағы барлық нәрсеге таңырқап, әр жануарға қызыға қарап отырды. Ал Әлібек ұшып жүрген құстарды санап отырды. Күн шуағында қуаныш пен толқыныс атмосферасы орнады. Таулардың етегіне жеткенде, олардың алдында ғажап көрініс ашылды. Көк аспан астында қарлы шыңдар аспанға ұмтылғандай болды. Ерлан күншуағын көрініс ашылатын арнайы алаңқайға қойып, отбасымен демалуға шықты. Олар жайлы киініп, тауға шығатын жолға түсті. Айнұр балаларға тауда өмір сүретін жануарлар туралы әңгімелеп берді. Ал Ерлан далада адаспау үшін бағытты қалай табуды үйретті. Айгүл үлкен қызығушылықпен тыңдап, ал Әлібек дүрбімен бүркіттерді көруге тырысты. Олар таудың биігіне жеткенде, олардың алдынан керемет көрініс ашылды. Төменде гүлдер мен көк шалғындармен көмкерілген аңғар жатыр, ал алыс жерде аспанмен ұштасқан шыңдар көрінеді. Бүкіл отбасы табиғатпен байланыс орнатып, бірліктің қуанышына бөленді. Қысқа демалыс пен естелікке арналған суретке түсуден кейін, олар көліктеріне оралып, жолдарын жалғастырды. Ендігі мақсаттары орман арқылы жүріп, түнге қарай лагерь құру болды. Жол бойында олар құстардың әндерін, жапырақтардың сыбдырын және жол бойындағы дөңгелектердің сылдырын естіді. Уақыт өткен сайын олар жергілікті көрікті жерлерге тоқтап, тағамдарынан дәм татты. Кешке орманға жетіп, ағаштардың арасында ыңғайлы алаңды тауып, лагерь құруға бел байлады. Ерлан мен Айнұр шатырларды орнатып, ал балалар от жағуға көмектесті. Бұл кеште олар қызықты әңгімелер айтып, отта қуырылған қазы қарта жеп, жұлдыздар астында ән шырқады. Отбасы оттың жанында отырып, өткен күннің әсерімен бөлісіп, жаңа саяхаттар туралы армандады. Таңертең құстардың әсем даусына оянып, таза орман ауасынан тыныс алған олар қайтадан жолға шықты. Бұл жолы олардың мақсаты мөлдір суы бар үлкен көл болатын. Жол бойында олар тағы да жануарлармен кездесіп, қалың тоғайларды аралап, кішкентай өзендерді кешіп өтті. Әрбір бұрылыста оларды жаңа керемет көріністер қарсы алды. Көлге жеткенде, олардың алдында тамаша көрініс ашылды. Су мөлдір әрі таза, ал айналасында жасыл шалғындар мен ормандар жайқалып тұрды. Күн шуағы көлдің жағасына тоқтап, отбасы сол жерде күні бойы демалуды шешті. Әлібек пен Ерлан қайықтарын үрлеп, балық аулауға шықты, ал Айнұр мен Айгүл жағажайда кітап оқып, бауырсақ жеп демалды. Балық аулау сәтті болды. Олар бірнеше балық ұстап алды. Содан кейін бәрі бірге отырып, жайлы пикник жасады. Дәмді тағам, таза ауа және шаттықты күлкі бұл күннің нағыз сәні болды. Кешке қарай күн батып бара жатқанда, отбасы көлдің бойымен серуенге шықты. Күннің батуы судан шағылысып, ерекше сиқырлы түстер пайда болды. Олар баяу жүріп, әр сәттің қадірін біліп, бірге өткізген уақыттың маңыздылығын түсініп, әңгімелесті. Үшінші күні олардың саяхаты кішкентай жағалаудағы ауылға қарай бағыт алды. Ол өзінің ескі балықшылар ауылдарына тән жайлы атмосферасымен танымал еді. Онда олар саяхаттың соңғы күндерін өткізіп, жергілікті дәмді тағамдардан дәм татып, тыныш демалуды жоспарлады. Ауыл оларды тас төселген тар көшелерімен, қыш шатырлы үйлерімен қарсы алды.
Ауыл ортасында алаңда жаңа балық, көкөніс, жемістер мен түрлі қызықты сувенирлер сататын базар болды. Отбасы базар аралап, жаңа өнімдер мен естелікке арналған сувенирлер сатып алды. Саяхаттың соңғы күндерін олар жағалауда серуендеп, айналаны велосипедпен аралап, жергілікті кафелерде ұлттық тағамдардан дәм татып өткізді. Кешкісін күн шуағының жанында отырып, алған әсерлерімен бөлісіп, болашақтағы жоспарларын талқылады. Үйге қайтатын уақыт келгенде, отбасы сапарларының сәттерін еске алып, өздерін бақытты сезінді. Үйге оралған жолы тыныш және жайлы болды. Ерлан күн шуағын сенімді жүргізіп келе жатты. Айнұр кітап оқып, ал балалар болашақтағы жаңа саяхаттарын талқылап отырды. Үйге жеткенде, оларды үйдің жылы әрі жайлы атмосферасы қарсы алды. Күн шуағы гараждағы өз орнына орналасты, бірақ отбасының жүрегінде жаңа сапарлардың күтіп тұрғанын сезген қуаныш бар еді. Кешкі ас кезінде олар келесі сапарға қайда баратынын талқылап, жаңа дәстүрге айналған саяхаттарының жалғасатынын түсінді. Содан бері жыл сайын отбасы жаңа жерлерге саяхат жасап, әр жаз сайын жаңа оқиғалар мен әсерлер алып отырды. Әрбір саяхат олардың байланысын нығайтып, отбасылық бірліктерін арттыра түсті. Күн шуағы отбасылық бірліктің символына айналды, және олар оған отырған сайын, жаңа жарқын, қуанышты және жылы шырайлы тарих басталып отырды. Жылдар өткен сайын, Әлібек пен Айгүл есейіп, өз отбасыларын құрғанмен, олар әр жазда ата-аналарының үйіне қайтып оралып, бірге саяхатқа шығатын. Осылайша, жаңа ұрпақ осы отбасылық дәстүрді жалғастырып, оның жүрегінде сақталатын дәстүрге айналды.